Жеке кәсіпкер шым қалада студенттер үйін салмақ. Ол Иляев көшесінің бойындағы ескі ғимаратқа күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп, жанынан заң талаптарына сәйкес үш қабатты нысан салуды жоспарлап отыр. Бұл құптарлық іс. Өйткені мегаполисте баспанаға мұқтаж отбасылар мен жастардың қатары көп. Білім алушылар үшін болашақ студенттер үйі керек ақ. Алайда неге екені белгісіз, бұл іске Шымкенттегі депутаттың көңілі толмайтын тәрізді. Мандатты иеленгеніне әлі бір ай толмаған халық қалаулысы кәсіпкердің ісіне не үшін шүйлікті? Бұл оқиға 5 ақпан күні түскі уақытта орын алған. Шымкент қалалық мәслихатының депутаты Бақыт Қыдырбаев құрылыс жұмыстары жүріп жатқан аумаққа баса көктеп кірмек болған. Қызмет бабы насыра пайдаланғысы келді ме, әлде расымен де халықтың қамын ойлап жүр ме, беймәлім. Алайда бейне жазбадан байқасақ, ол тіпті өзін таныстыруға да тырыспаған. Халық қалаулысының бұл әрекеті қаншалықты орында? Неге құрылыс жасайсың, кім рұқсат берді саған, неге жасау жатсын, бетонды неге аласың деген қоқан-лоққы көрсетті. Қыдырбай Бақыт Сезұлы, мен оны Шымкент қалалық мәслихатын сайтына көріп көрдім. Ол кісі жеңілді квотасымен өткен праймеризге қатыспаған болып, мен анықтадым. Сондай кісілер праймеризге өтпеген кісілер, не әдеп кодексін білмейтін адамдар қалай депутат болып жүр. Мен соны түсіне алмадым. Кеп бізге қоқан-лоққы жасап, тура өйтіп тұрып, маған қоқан-лоққы көрсетті. Саняға баса көктеп кіре салмақшы. Ол кісі жанында нөкерлерін жинап алып, телефонға түсіріп, өтірік арзан пиар жасап жүрді. Еске салсақ, өткен жылы президент Қасым Жомарт Тоқаев шағын кәсіпкерлік субъектілерін тексеруге 3 жылдық мораторий енгізу туралы жарлыққа қол қойған болатын. Бұл кәсіпкерлердің алаңсыз жұмыс жасауына мүмкіндік. Алайда қолынан келіп тұрған сәтте қонышынан басқасы келді ме, әйтеуір қамал алар жасқа келген Бақыт Сезұлы Интерпресс БК серіктестігінің тірлігіне араласып, білек сыбана кірісіпті. Білім және ғылым министрлігінің келісімімен салынып жатқан құрылыс алаңының алдында ерекше тексер жүргізді. Депутат бұлай бизнес өкілін аяғасты тексеріп, түрпектеуге құқығы бар ма? Жауапты сала өкілдерімен бірге барғаны абзалырақ сияқты. Қолын қалтаға салған халық қалаулысының бұл әрекетінен сіз не байқадыңыз? Біздіңше әдет нормаларына сай келмей тұрған сияқты. Мандатты иеленгеніне әлі бір ай толмаған халық қалаулысының іс-әрекетіне көзі қырақты көрерменнің өзі ақ баға берсін. Зарина Қалиева, Бағдат Төреханов, Айға қоғамдық телеарнасы.